Дәріде сусында емде қымыз. Мамыр айының ортасынан бері қымыз маусым ашылады. Содан бері бие байлап, сүті мен қымызын сатып, кәсіпке айналып жүргендер де бар. Олардың дені ауыл ішінде әрине. Солардың бірі бүгін бізге қонаққа келіп отыр. Қарағанды облысынан арнайы Абдулхаким Ауданбаев. Қош келдіңіз. Абдулхаким мырза, қалайсыз? Қош келдіңіз. Жоғаршыңыз. Тамаша. Ортаға отырыз, ортаға былай ортаға. Мына жерден банк жауып жатыр. Банкының сезоны сол маусым мамырда басталады дейді. Енді сізге өтейік. Сіздің жұмыс маусым қашан басталады? Сезон? Бізде апрельдің, сәуірдің аяғымен мамырдың басынан басталып, қыркүйекке дейін жалғасады. Қыркүйекке дейін? 5 ай бойы. Бізде маусым, бие байлау, күнделікті бие байлап, қымыз өткізу, қымыз сау, қымыз шу. Қанша биеңіз бар? Сау отқан енді бір 10 шақты биеден болады. Күнделікті қанша литр шығады? 10 биеден күнделікті 50 литр қымыз шығаруға болады. Күніне 7-8 сауым болса, таңертеңнен кешке дейін. Әр биелер 1,5 сағат сайын сауылады. Күні бойы сауа бересіздер ме? Күні бойы дегенде таңертеңнен айдап келеді, сонымен кешке дейін сауып, кешке жайылымға жіберіп отырады. Қызық, қызық. Ал жалпы күніге 50 литр сауастар, соның барлығы өтіп кетеді ма? Жалпы немесе қалып қоятындар болады ма? Қымызға сұраныс өте жақсы. Оны өзіңіздің өткізуіңізге де байланысты, жарнамаңызға да. Өйткені қымыз егер тәтті болса, бір ішкен адам қайтадан соны сұрап ішеді. Иә. Ал 50 литр сауастар, соның барлығы қымыз бола береді ма? Немесе бір бөлігін кейбіреулер саумал қылып ішеді мысалға? Иә, кейбіреулер биені сүт немесе саумал деп атайды қазір. Оның өзінде де жеке кісілер тура сауып біткен кезде келіп ыстықтай жылдай ішетіндер де болады. Сол сәтте? Иә, ем ретінде. Ол суығаннан кейін оның ешқандай негізі пайдасы болмай қалады. Сондықтан жыл кезінде дереу. Жақсы. Сол биенен шыққан бетте жыл күйінде ішу керек. Сөйтіп қанша табыс табасыздар айына бұл қымыз сатудан? Күнде 20-25 мыңдай негізі шығаруға болады қымыз өткізуден. Өйткені өзінің жаңа 50 литрден шу бар үйдегі, содан қалғанын сатқанда негізі бізде жалпы 50 литрді жалпы оны бір бөлім өзіңізге алып қаласыз ба ішуге? Иә, бізде көбінесе өзіміз... Мен ойлаймын 50 литр бәрін сатып жүресіздер. Өзіміз ішуге, өйткені біз коммерциялық бағытта емес, өзімізге тұтыну ретінде ғана сауамыз. Содан жаңа елдерге сұраныс ретінде ішуге кейбіреу сұрайды, сондайларды қамтамасыз ету үшін сатамыз. Үйге қанша кісі бар? 20 литр қымыз ішетіндей күнделікті? Бізде бір адам 5 литрден артық қымыз ішеді. Судың орнына қымыз ішетін сияқтысыздар ғой сіздер? Сезон кезінде пайдаланып қаламыз. Және де қысқада қымыз жауып, қыс бойда қымыз ішеміз. Қысда, иә. Жақсы. Қымыздың жалпы сізге тән өзіндік бір технологиясы бар ма? Немесе бәрі қымызды бірдей дайындайды ма? Кейбіреулер тәтті болады, кейбіреулер ащы болады, кейбіреулер бір ауыр тиеді. Қымызды негізі әрбір дайындау әдісіне байланысты. Дайындау әдісі әртүрлі болады. Әртүрлі. Бәрі бірдей дайындамайды. Барлық процесс бірдей, бірақ дегенмен кейбір жерлерде қайыңмен істейді, кейбір тобылғымен істейді. Біз өзіміз тобылғымен істейміз. Және де ол кезде биенің сүтін температурасын сақтап отыруда ол өте маңызды. Көбіде егерде қатты ысып кетсе, ол ертеңгі қымыз ащы болады. Сонда кішкене саумалдың өзін суытып бар. Құю деген мәселе, соның барлығы рөл атқарады. Жақсы. Соған сәйкес қымыздың дәмі соған байланысты. Кешкілік пісуі, оны күбіні түтінге ыстауын өзді өте рөл атқарады. Бағасы қаншадан болып жатыр қымыздың қазір? Қазірге